Атырауда қашаған 2013 командалық штабтық жаттығулар басталды. Қара алтын суға төгілген жағдайда салдарын жоюға тыңғылықты даярлық қажет екені рас. Оқыс оқиғаны ауыздықтауға бағытталған жұмыстар қашаған кенішінде жүргізілді. Шараға төтенше жағдайлар вице-министрі Жанболат Смайылов та қатысты. Төтенше жағдайлар вице-министрі алдымен солтүстік Каспий экологиялық мұнай төгіндісіне әрекет ету базасының дайындығымен танысты. Сондай-ақ Жанболат Смайыловқа түрлі сала қызметкерлерінен құралған азаматтық қорғаныс құрамы таныстырылды. Оның 40-қа жуық техникасы мен 200-ге тарта мүшесі бар. Қазіргі кезде солтүстік Каспий экологиялық мұнай төгіндісіне әрекет ету базасының құрылысы аяқталған. Бұл жердегі негізгі әрекет қашаған кенішінен алғашқы қара алтын өндірілген кезде басталады. Базаның 350 тонна мұнай төгіндісін ауыздықтауға қауқары бар. Ал егерде төгілген мұнай көлемі бұл мөлшерден көп болса, онда мұнай төгінділерін жинауға арналған арнайы жабдықтармен қамтамасыз етілген халықаралық құтқарушылар Ұлыбританиядан арнайы ұшып келеді. Бұл келісімшарт негізінде жасалған дүние. Әрекет ету базасы мұнай төгіндісін жоюмен қатар қоршаған ортаны тіршілікті оңалту жұмыстарында жүргізеді. Мұнайға ластанған қос жануар соларды тазалап осы базаның ішінде тазартып, содан ары қарай ашық вольерге шығарып, ары қарай өз жіберетін сондай мақсатпен салынған. Дайындығымыз, шаралардың бәрі алдын ала атқарылып жатыр. Бұдан соң вице-министр қашаған кен орнында өткізілген оқу-жаттығу шарасын көзден кешірді. Кеніштегі мұнай қоры 10 миллиард тонна шамасында, ал газ қоры 1 триллион текше метр. Жасанды да аралында қазір 7000-ға жуық адам жұмыс істейді. Аралдан алғашқы мұнай бірнеше айдан соң өндіріле бастайды. Жанболат Смайылов оқу-жаттығу жұмысына жоғары баға берді. Қашаған проектісі осы қыркүйек айында елбасының тапсырмасымен іске асырылады деп сенім білдіреміз. Соған мен ойлаймын, дайындық деңгейі өте жоғары. Ал кейін ең күрделі үшінші деңгейлі төгінді болған жағдайда мұнай төгінділерін жинауға арналған танкер және баржылармен өрт сөндіретін арнайы техникалармен жабдықталған Ұлыбританиядан келетін халықаралық құтқарушылардың шұғыл әрекеті тамашаланатын болады. Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.